Сәлеметсіздер ме, құрметті ата аналар! Менің есімім Абушахмаева Надра Бақыбылақызы, 5 жылдық тәжірибесі бар логопед дефектолог маманы. Қазіргі уақытта жастардың үш мектептерінде жұмыс жасап жатқанымды хабарлаймын. Мен не істей аламын? Дыбыстарды қою, р, с, ш, л, ж дыбыстары жоқ болатын болса, қоя аламын. Сөздік қорды көбейту, баланың ойын толық жеткізуіне көмектесемін және дыбыстарды ажыратуға көмектесемін. Егер де сіздің балаңыздың тілінде күрмеуі шешілмей жүрген болса, маған келсеңіздер болады. Мектебімізде логопед сабағы ақылы түрде жүргізіледі. Толық ақпарат алу үшін төменде көрсетілген байланыс нөміріне хабарласыңыздар. Балалық. Балақ. Алаша. Алаша. Гүлдер, гүлдер көктесін, көбелектер көктелсін. Ақ қанатты көбелек ауамыздан кетпесін. Ромашка. Ромашка. Роза. Роза. Ара. Ара. Балалар. Ракета. Ракета. Рамазан. Рамазан. Ромашка. Ромашка. Ара. Ара. Балалар. Балалар. Аралық. Аралық. Арман. Арман. Арба. Арба.